Ассалаумағалейкум, қымбатты миллион фандар, жақсы жандар. Бүгін біздің мансарда бір анекдот болсын сіздерге. Бір күні, короче, бір баланы эксперимент жасаймыз деп орманға апарып тастайды ғой. бір өзін тыр жалаңаш, киімсіз, тамақсыз, қанша уақыт өмір сүреді екен, көрейікші дейді ғой. Сөйтіп жүреді, ай өтеді, күн өтеді, іші пысады, тату болып кетеді ғой. Сөйтеді, кешке таман келіп атса, тура өз сияқты сондай экспериментке ұшыраған бір қызды көреді ғой. Ода да киім жоқ, аш дейді ана қыз. Екеуі ақ орманда. Екеуі ақ орманда. Бір кезде тамақтанып алады енді. Тамақ. Түн болғаннан кейін ішіп пысады ғой. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Миллион ба, братан? Иә. Жүзуға, фотоға түсіп алайық та, братан, сыртқа шықсаңдаршы. Екеуміз де ма? Айжамал қайда, Айжамал, братан? Қалада ма? Кәм, братан, ой, бля, деп бір жіберіп, балдарға жіберіп. Жақсы көреді да, просто балдар ше. Кәм. Брат, түсірерсің. 21 қашан шығады, 21? Жақын шығады. Қазір сценарий жазасың. Түсіресің ба? Брат, түсіресің, брат. Астынан алса, астынан. Нәкәс, есік жай жабе. Хат жапсаң, мына жағы ашылып кетеді. Сонымен екі жақ аумаш теңге шығып отырасың. Таксисттің урағы. Такси ма, қарындас? Оқты. Соска екенсің ба? Шәуілдірге екі адам, шәуілдір. Шәуілдір, шәуілдір, кеттік пе? Інім, сен жағаласа дегенсің, а? Толды, толды, бір адам қалды, бір адам қалды, кет, кет, кет. Уже адам толтырып алады екенсің, а? Я уже толып қойдым, кетемін, давайте. Сен ол жерде сөйлей бермей, бергесе бер. Қалай клиент штанда бәле ол қалай жинап алып жатсың ғой клиенттерді? Көке, менде VIP полик айна. Берге. Арбыңдай бермеші. Не, айна базар, айна базар. Айна базар жақта ма ол? Я айна базар жану. Бәшкен. Не бұл сонша бір качественный бір әдемі зор екен, а? Мен де алуым керек екен, а? Е, алсайшы. Ұнаса көрем, клиент жинай ма бұл? Мен уже толдым, кеттім. Алматы ма? Болды ғой, жүрсек. VIP поликпен VIP жерлерге апарамын ғой мен сені. VIP полигі шым. Сіздің көлігіңіздің рахаты үшін. Ассалаумағалейкум, братан. Уағалейкум ассалам. Братан, ақша жөнінде жер осы ма? Иә, иә. Қыздармен өзім демалайын деп жатырмын. Восьмойда квартира алып жатырмын, брат. Вот. 6000 теңге, 2000 теңге жетпей жатыр, братан. Жыртылып қалыпты. Жөндеп берші. Болды. Ешкімге ақпарат айтады дегенсің, ініме. Жыртылып қалған ба? Иә, жөндеп берші. Қазір істеп беремін ғой. Міне, бітті болды. Қанша теңге болды, братан? 10 мың ғой. 10 мың? Иә. Тез қымбаттысыздар ғой, ә? Ей, 10 мың теңге ғой, әкел 10 мың теңге. Мына жөндеймін мына. Аласаң онда, братан, маған. Немене аламын, бұл жыртық қой, мына 2 мың теңге сен. Менде басқа ақша жоқ қой. Бірақ ақша жоқ басқа менде. Барыңдаршы, бар. Келмеңдерші қайт. Ла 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 ла. Ақша жыртық. Айгүл! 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 Қайрат! Қайрат! Роддом ғой. Айгүл! Қайраттың сүргесі бітпеген ғой роддомның әлі. Қайрат, кірпіштерді түсірсей! Бітпеген жер туған. Айгүл, шық бері! Айгүл!